Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, мен каналыма қош келдіңіздер. Ең алдымен каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Енді мен бүгін сіздерге ЕКОФ порталында баланы тықылай тіркеу керек, соң көрсетейін деп отырмын. Ең алдымен сіздерге телефон арқылы тіркеу үшін ЕКОФ жаңа приложениясын жүктеп алу керек. Одан кейін жоғары жағында вход регистрация деген батырманы басамыз. Осы жерде сіздерге жаңағы ЭЦП кілт қажет болады. Өздеріңіздің ЭЦП кілттеріңіз таңдау арқылы немесе телефондарыңызға SMS код келу арқылы өздеріңіздің ЕКОФтарыңызды аша аласыздар. Сосын осы жерде семья батырмасын басып, ары қарай кіресіздер. Семья батырмасында сіздерде супруга, дети деген сияқты жазулар жазылып тұрады. Осы жерде дети деген бөлімшесіне кіру арқылы кіріп көрсеңіздер, балаңыздың аты жөні шығып тұрады, немесе по вашему ребенку отсутствуют данные в из ЗАГС деп тұр. Осы жерде добавить ребенка дегенді басу керек. Сол кезде сіздерге введите ин вашего ребенка деп шығады, яғни балаңыздың инін теру арқылы добавить батырмасын басасыздар. Осы кезде ребенок успешно добавлен деп шығады. Окей батырмасын басасыздар. Сосын тағы да егер де екінші балаңызды қосу керек болса, добавить ребенка деп тағы да басасыздар. Және де осын басқаннан кейін обновлено деп отыру керек. Каждый раз обновить етіп отыру керек стрелканы басып. Яғни әр балаңызды қосқан сайын астындағы стрелка айналып тұрған бар ғой, соны обновить етіп басып отыру керек. Сол кезде әрбір тіркеген балаларыңыздың данныйлары осы жерге шығып тұратын болады. Добавить ребенка деп осылай қоса бересіздер балаларыңызды. Егер видео сіздерге пайдалы болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жауап беремін.